Тақырыпты өрбітейік. Астана ауданы әкімдігі «Таза Қазақстан» акциясы аясында кәсіпорындар мен ұйымдар арасында абаттандырылған аумақ байқауын жариялаған болатын. Сайыс бүгін өз мәре сызығына жетіп, төңірегін көркейтіп, мекендерін көгалдандырған ұйымдар анықталды. Толығырақ әріптесім Ботагөз Сахитжанова айтып береді. Қаланың сыртқы келбетін жақсартуға ықпал ету, тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру, қалалық кәсіпкерлік нысандардың арасында ең жақсы абаттандырылған аумақты анықтау. Бұл сайыстың басты мақсаты байқауға 14 кәсіпкерлік нысан қатысты. Қатысушылар арасынан суырылып шыққан үздіктерді қала әкімі Азамат Бекет марапаттады. 120 мың адам, соның ішінде осы қала тұрғындары қатысқан болатын, соның 3 мыңы кәсіпкерлеріміз. Бұл біздің кәсіпкерлеріміздің қаланың дамуына, экономикалық, әлеуметтік дамуына қосқан үлесі ғана емес, жалпы осы тазалыққа, қаламыздың гүлденуіне қосқан үлесі деп түсінеміз. Әр азамат, әр тұрғын өз қаласына, өз тұрған жеріне жан ашитын болса, тазалыққа үлес қосатын болса, онда біздің еліміз, біздің қаламыз әрқашанда гүлдене береді. Үздіктер қатарынан көрінген кәсіпорындардың бағыты әртүрлі. Бірі мейрамхана ісі, екіншісі сауда үйі, ал енді бірі әсемдік салонын абаттандырған кәсіпкерлер. Жүлделі бірінші орында қаладағы электротехникалық өнімдердің ірі жеткізушісі иеленсе, екінші орынды мейрамхана ісін дөңгелетіп отырған кәсіпкер Жанат Сыдықова еншіледі. Күтпеген жағдай, қуанышты жағдай әрине. Бұл жағдайға жету үшін де ондай ойдай несілінді еңбек январьдан бастап, мысалы гүлді бастап егемін, соны майда уже шығарамыз. Менің жаңа қасымда екі көмекшім бар, екі ағайым суарады, шөбін жуады, өзім удобрение беремін. Анау мынау енді көп өсімдік тірі жан сияқты ғой, онда бала сияқты күтуім керек. Акциялар өте орынды, бізге жақсы стимул береді. Келешекте одан да үлкен жаңағыдай жерлерін көгертіп, гүлдетіп қоюға тырысамыз. Мұндай байқауларға ақтөбелік кәсіпорындардың ынтасы жоғары. Сайысты ұйымдастырған Астана ауданы әкімдігі үздіктерді анықтауда қандай критерийлерге сүйенгендігін атап өтті. Сондай-ақ заңға сәйкес әр кәсіпкер ауласы мен айналасын таза ұстауға тиіс. Заңға бағынбаған тұлғаға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Тал егу, гүл егу, айналасын абаттандыру, жаңағыдай брусчатка төсеу, тағы да басқа жұмыстар жүргізіп, мысалы фонтан болатын болса соны қосып, жөндеп, қосып қою, сондай заттар. Енді абаттандыру деген кезде ол жарық шамдарынан бастап толық, мысалы жаяу жүргіншілер жолға дейін барлығын жасақтап жасау. Астана ауданы әкімдігімен құрылған мониторлық топ бар. Мониторлық топ қазіргі таңда 400-ден астам әртүрлі мекемелерге, кәсіпорындарға, оның ішінде бизнес өкілдеріне, жаңағыдай жеке тұлғаларға ескерту берілді. Таза Қазақстан акциясы аясында ұйымдастырылған бұл байқау аясында тек кәсіп иелері марапатталып қана қойған жоқ. Араларында үздік бағбаншы аталымында иеленген жан бар. Ол Жұмабай Мырзағалиев. Ол 6 жыл бойы мейрамхана ауласын гүлдендіріп келеді. Бүгін еңбегінің осылай шақталғанына қуанышты. Тазалықты жақсы көремін. Соның себепті не істесеңіз, мен өзіміздің үйдің жан жағымызда тап таза. Сондықтан да жұмыс істеп жүрген жерімде сондай таза ұстаймын. Живой адам сияқты ғой, ода сені тірі жанды нәзік нәрсе, оны жақсылап күту керек, уақытында суару керек. Айта кету керек, комиссия отырысында өтінім берген 14 кәсіпкердің өтініші толық қаралды. Нәтижесінде 4 кәсіп иесі марапат төрінен көрінді. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.